Амансыздарма, эфирде Әлем тынысы, студияда Алия Текенова. Алда көретіндеріңіз. Латвия Қазақстанға санкция күшейту керек деді. Еуропалықтар Ресейдің біздің ел арқылы керек жарағын қиналмай алып отырғанына наразы. Олимпиадаға қатыстырмау керек. Поляктар, орыс және Беларусь спортшыларына Парижге жолдама бермеуді талап етті. Ресей халқы азайып барады. Алпауыт көршіміз қанша азаматынан айырылды. Ақыш аспанында қалыптаған құпияшар Америка мен Қытай соғысуы мүмкін бе? Саудагерлер Ресейді қамтамасыз ету үшін Қазақстан, Армения, Түркия арқылы тауар тасып шектеуді айналып өтіп жатыр. Біз оған жол бермеу үшін жанама санкция салуымыз керек. Латвия премьер-министрі осындай мәлімдеме жасады. Бұрын Кремльдің құқайын көрген елдер Еуропалық одақтан Ресейге және оны құтқарып отырған мемлекеттерге қарсы қысымды күшейте түсуді талап етті. Себебі солтүстіктегі көршіміз қазір айтарлықтай қиналып отырған жоқ. Біздің ел арқылы өтіп жатқан тауардың қисабы жоқ. Қанша зат өткізілді, қандай салық төленбегені туралы нақты ақпараты болмаса да, Латвия үкіметі жетекшісі Ресейді импортпен жарылқап отырғандарға тосқауыл қою керек деп отыр. Оның Эстониядағы әріптесі де Мәскеу серіктестеріне қарсы санкция күшейсе, орыстар ешкіммен сауда жасай алмай қиналар еді дегенді айтты. Менің ойымша Ресей тауып алған тиімді жолдарға назар аудармаса болмайды. Олар Қазақстан, Армения, Түркия. Осы елдер арқылы жасалған сауда көлемі өткен жылдармен салыстырғанда өскен. Оларға санкция салынбағандықтан трейдерлер заңды түрде саудасын қыздырып отыр. Біз қанша жерден қысымды күшейткенімізбен, олар тығырықтан шығатын жол тапты. Сондықтан біз жанама санкция салуымыз керек. Жанама санкцияның салдары қандай болатынын біз бірнеше мәрте айттық. Сәлден соң тауар тасымалына қатысты мәселені әріптесім Сая Термектің саяси сараптамасынан білесіздер. Ал қазір Украинадағы жағдай туралы айта кетсек. Украиндер Беларусьпен шекаралас аймақта әскери жаттығу өткізіп жатыр. Олар енді солтүстіктен соққы жасала ма деп алаң. Чернобыль аймағында қару-жарақтарын сынап жатқандар соғыстың басталғанына бір жыл болғанда беларусьтерде шабуылға көшуі мүмкін деп сақтық танытуда. Украинаның ұлттық қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Алексей Даниловтың айтуынша, ақпанның 24-ті күні жау елдің батысынан басқа аймақтарының барлығынан шабуылды үдетуі ықтимал. Сол үшін украиндер батыстан алған техникаларын бұрын атом электростанциясы болған аймақта сынауда. Алдағы жарты жыл өте қауіпті. Ақыштың орталық барлау басқармасының жетекшісі осындай пікір білдірді. Джорджтаун университетінде өткен талқылауға қатысқан ол, Еуропа әбден шаршады, осы сәтті пайдаланатын Путин көздегеніне жетем деп дәмеленеді. Бірақ оған жол берілмейтіні хақ. Ол тартып алған жерінен айырылады деді. Қазір америкалықтарды алаңдатып отырғаны Ресей ықпалындағы Африка елдері. Мәскеудегі билік соларды пайдаланып, лаңкестік әрекеттерді күшейтеді деген қауіп жоғары. Менің ойымша алдағы жарты жыл өте қиын болады. Путин қазір уақыт маған жұмыс істейді деп ойлайды. Еуропадағы саясаткерлер шаршады. Мен дегенме жетем дегенімен оның көкірек керуі ұзаққа бармайды. Украинадан тартып алған жерлерін айырлады. Содан кейінгі кезен шешуші рөл атқарады. Қазір алан туғызып отырған мәселе Ресейдің Иранмен бірлесуі. Террористік қауіп сейілген жоқ. Олар Африкадағы жағдай төмен елдерді пайдалануы мүмкін. Осы аптада Киевте тарихи саммит өтті. Украина астанасына келген Еуропалық одақтың жетекшілері мен комиссарлары бізден тұрақты түрде көмек болады, бірақ блок құрамына тез қабылдаймыз деп уәде бере алмаймыз деп. Толығырақ келесі бейне материалда. Зеленский осы жолы тездетіп Еуропалық одақ құрамына кіреміз деп үміттенген, алайда бәрі ойлағандай тез бола қоймайтын анық. Оның саммит кезінде қол жеткізген ең басты жетістігі серіктестерінен мейлінше көп әскери техника алуы. Енді украиндер қашықтықтан соққы жасай алатын қуатты қаруға ие. Алдымен олар Ресей басып алған жерлерін қайтаруды көздейді.
Европалы одақ мүмкіндігі келгенше сіздерге көмек көрсетеді. Біз Кремльден қорққан емес, біз қорқпаймыз да. Өйткені Украина мен Европалы одақ бір отбасы сияқты. Украиндердің болашағы бізбен бірге. Украин халқы еркіндік пен демократияны, заңның үстемдігін таңдады. Сіздердің тағдыр, біздің тағдыр. Украина қауіпсіз әрі тәуелсіз болмаса, Европада еркін міндей алмайды. Украина дегеніміз Европалық одақ. Европалық одақ дегеніміз Украина. Шабуыл күшейіп, Буча халқы қынадай қырылған кезде Украина Еуропалық одаққа мүше болу үшін өтініш берген. Сол кезде Киевтегі билікке жанашырлық танытқан еуропалықтар блок құрамына оларды тездетіп өткіземіз дегендей сыңай танытып еді. Кейін энергетикалық дағдарыстан қысылған уақытта Еуропалық одаққа мүше елдер алдымен өзімізді жарылқайық дегенді айтып, наразылық шеруіне шыққандар көбейді. Еуропалық одақ құрамына кіруге қатысты қандай да бір мерзім белгіленген жоқ. Бірақ нақты мақсат бар. Оған жету үшін көптеген реформа жүргізу керек. Сіздердің алға ұмтылыс жасағандарыңыз қуантады. Агрессормен алыса жүріп, біздің ұсыныстарымызды жүзеге асырып жатқандарыңызға тәнтімін. Соғыс болып жатқан елге келіп, Украинаның Еуропалық одақтағы болашағын талқылауымыздың өзі неге тұрады? 24 ақпанға дейін санкциялардың 10-шы пакетін жариялаймыз. Оның көлемі 10 миллиард евро шамасында. Осы жол теңіз арқылы тасымалданатын мұнай бағасын шектеу қарастырылған. Ресейдің орталық банкының шетелдік қорда бұғатталған миллиардтаған еуросын тәркілеу көзделген. Ол қаржы Украинаның инфрақұрылымын қалпына келтіру үшін жұмсалады. Қазірдің өзінде кемі 600 миллиард еуро қажет деген ақпарат бар. Әрине, Еуропа ақш сияқты әскери техниканы молынан бере алмайды. Есесіне гуманитарлық көмекке келгенде аянып қалмаймыз деп уәде берді. Киевте саммит өтіп жатқан кезде Ресей әскері Украинаның шығысындағы елді мекендерге шабуылды күшейтіп бірнеше тұрғын үй қирады. Краматорскте 3 адам жан тапсырып 20 шақты азамат жараланған деген ақпарат тарады. Ну, единственное, что у меня кошка, там хотелось бы кошку найти, может быть, найду, не знаю. Вот это единственное, что мне сейчас нужно. Остальное мне как бы не особо интересует. Қала орталығындағы 8 қабатты үй жарамсыз болып қалған, қазір үйінде аршылып жатыр. Өткен айда Днепрге дәл осындай шабуыл жасалып, 44 азаматтың ажалы келген. Мәскеудегі билік бейбіт тұрғындарын санаға алынған жоқ. Дегенмен, Ресей терроризмне тосқауыл болмай тұр. Оны тек мықты техникамен ғана тоқтатамыз. Бізге керегі танк, алыс қашықтыққа ұшатын зымыран, деді Зеленский. Естеріңізге салайын, өткен аптада украиндерге Еуропадан қуатты әскери техника жөнелтілген болатын. Алайда олардың қорғанысы әлсіз. Әуеден жасалған шабуылға төтеп бере алатын қару тапшы. Бұл қала орталығы, бұнда бейбіт тұрғындардан басқа ешкім жоқ. Украинадағы шиеленістің тоқтағанын қалайын. Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров осылай деп сұхбат берді. Оның айтуынша, Киевке қашықтан соққы жасайтын қуатты техниканың молынан тасымалдануы шекара маңынан украиндерді тықсырып, қауіпсіз буферлік аймақ құруды талап етіп отыр. Бүгінде америкалықтар Украинаға тағы да жалпы құны 2 миллиард доллардан асатын әскери көмек беретіні белгілі. Негізінен алыс қашықтыққа ұшатын зымырандарды жөнелту көзделген. Украиндер соның көмегімен шабуылды күшейте отырып, алдымен Қырымды, кейін Ресей қарамағына өткен 4 облысында қайтарып алмақшы. Мәскеудегілердің де қауіпсіз аймақ жасау керек деп дегбірсізденуіне осы ақпарат түрткі болса керек деп хабар таратты Рейтерс агенттігі. Эффективнее мы будем. Геосаяси ойын тұрғысынан қарастыратын болсақ, шиеленісті тоқтату керек екен түсінетін кез келді. Бірақ ақыш баста отырған батыс елдері оның ешқашан аяқталмағанын қалайды. Ұрыс даласындағы жеңісті күтіп отыр. Келіссөздерден бас тартқызған солар Киевке қару тасымалдап эскалацияны күшейтті. Бастапқыда украиндері каска таратып, соны әуеден шабуыл жасайтын шоқтарға ұласты. Естеріңізге салайын, тағы да мол қаражат бөлініп, қару жіберілетін болған соң, ақыштың бұрынғы президенті Трампта үнсіз қалмады. Ол кезекті сұхбаттарының бірінде әскери техниканы беруді шектеп, бейбіт келісім орнатуға күш салу керек. Өкінішке қарай, Еуропа екі елді бітістіру үшін барын салып отырған жоқ. Негізі біз емес, қатты зардап шегіп отырған солар ғой деген пікір білдірген. Хабарым жалғастырамыз. Поляктар келесі жылы Парижде өтетін Олимпиадаға Ресей мен Беларусь спортшыларының қатысуына қарсы. Серіктестерімен келесі жүргізуге кіріскен олар келесі аптада кемі 40 мемлекет біздің байкотқа қосылады дейді.
Украинадағы соғыс тоқтамайынша орыстар мен беларусьтардың олимпиадаға қатысуына жол бермеу керек. Осындай бастама көтерген Польшаның спорт және туризм министрін Балтық елдері қолдап отыр. Осыған дейін Халықаралық олимпиада комитеті Ресей мен Беларус спортшылары Еуропа елдерінде өтетін сайыстарға қатыспайды деген. Енді олар Париждегі ойынға азиялық квалификациямен өтпесе, басқа мүмкіндік жоқ. Естеріңізге салайын, олимпиада кеңесі ресейліктер мен беларусьтықтарға Азияда өнер көрсетіндер деген осы мәлімдеме Украинаның наразылығын тудырды. Олар жауларының бетке ұстар спортшыларының басқа елдің жалауын көтеріп, көпшілік алдына шыққанына қарсы. Торос, я не беларусинов не было на игрисках. Олимпиадада орыстар мен беларустарды көргіміз келмейді. Британия мен Ақш қолдаса, ойынға байкот жариялайтындардың салмағы арта түсереді. Әзірге Балтық тензі маңындағы елдер бізбен бірге. Келесі аптада қатарымызға орталық және шығыс Еуропадағы мемлекеттер қосылады деп ойлаймын. Сонда кемі 30-40 ел бір ауыздан қарсы болсақ, Австралия, Канада, Жапония, Оңтүстік Корея да біздің шешімді құптайды. Ресейдің Украинаға басып кіргеніне бір жылға жуықтап қалды. Соғыс басталғалы көршіміз иммиграцияның екі үлкен толқынын бастан өткерді. Еске сала кетейін, алдымен көктемнің басында шекара жабылуы мүмкін деген қауесет тарап, жүздеген мың адам Ресейден бас сауғалады. Кеткендердің көпшілігі елге оралған еді, бірақ жеті айдан кейін мобилизация жарияланып, халық тағы шекара асты. Сөйтіп жүріп, алпауыт көршіміздің халқы біршама азайып қалыпты. Ресми статистикаға сенсе, қазір Ресейде 146 миллион 424 мың адам тұрады, ал бір жыл бұрын 146 миллион 980 мың болған, яғни халық саны 555 мыңға азайған. Осы тақырыпты өзінің саяси сараптамасын арқа өткен Саят Ермек дәл қазір бізбен тікелей байланыста. Саят, қайырлы кеш. Әлі армысыз. Енді 146 миллион халқы бар Ресей үшін бір қарағанда 555 мың деген түк емес сияқты. Осы шазаматынан айрылу көршелдегі демографиялық ахуалға, адами капиталға әсер етті ме, қалай? Енді 500 мың болсын, 50 мың болсын әрине әсер етпей қоймайды, өйткені кетіп қалғандардың арасында жоғары білімді кәсіби мамандар бар, бұл біріншіден. Екіншіден, халық санының кемуін көшіп кеткендермен ғана байланыстырған дұрыс емес, соғыста қаза тапқандарды да естен шығармаған жөн. Иә, оныңыз рас. Олардың саны қанша болғаны туралы нақты мәліметте жоқ, өкінішке орай. Әр тарап өзіне ыңғайлы ақпарат таратып келе жатқаны белгілі. Дегенмен сіздің әдеттегідей айтарыңыз көп сияқты, солай ма? Иә, осы және өзге де маңызды тақырыптар турасында бірер сәттен соң. Назарымыз сізде. Сонымен 2022-нің 24-ші ақпанынан бастап Ресейден азаматтар кетіп жатыр. Бірі агрессор елде тұрмаймын деп көшті, бірі шекара жабылып қалама деп қорықты, үшіншілері мобилизациядан қашты. Айта берсең, себеп жетіп жатыр, бірақ бір жылда елден қанша адам кеткенін дөп басып айту мүмкін емес, мұны экономистер де демографтар да мойындайды. Біз тек ашық деректерге, яғни ресми статистика мен тәуелсіз зерттеу нәтижелеріне ғана сүйене аламыз. The Bell басылымы жүргізген жұмыс қорытындысы соғыс басталғалы елден жарты миллионнан астам адам көшіп кеткенін көрсетті. Нақтырақ айтсақ, 512 мың. Олар қайда кетті? Зерттеу нәтижелеріне сенсек, 112 мың Ресей азаматы Грузиядан пана тапқан, 100 мыңы Қазақстанға келген, 78 мыңнан астамы Түркияға кетсе, 50 мыңы Сербияда жүр. Израильге, Қырғызстанға, Монголияға кеткендер де әжептәуір. Бәрін айтты бірін айтты. Ресейден қашқандардың 36 мыңы Еуроодақ елдеріне, 25 мыңы Америкаға тұрақтаған. Бұл қайталай кетейін, ресми статистика емес, The Bell басылымы жүргізген зерттеу нәтижелері. Жоғарда айтып кеттім, Ресейден кәсіби мамандар кетіп жатыр. Бір ғана мысал, өткен жыл ішінде федерациядан 100 мыңға жуық айтишник көшіп кетіп қайтып оралмаған. Ал бұл ресейлік айти компанияларда қызмет ететін мамандардың шамамен 10%-ы, яғни ақылдылар сыртқа ағылуда. Ал біз білеміз, кез келген мемлекеттің басты құндылығы адам және оның миы. Адами капиталды жоғалтудың салдары бүтін елді құрдымға кетіруі де мүмкін. Енді мына мәселеге тоқталсам, бір жылда халық саны 555 мыңға қысқарды деп айттық. Шетелге көшіп кеткендер шамамен 512 мың дедік. Қалғаны қайда?
Бір бөлігінің соғыста қаза тапқаны белгілі, бірақ қаншасы? Бұл жердеден нақты статистика жоқ, әр тараптың өз шындығы бар. Тек мен BBC-дің деректеріне сүйенуді жөн көрдім, өйткені соғыстың бірінші күнінен бастап BBC-дің Ресейдегі қызметі, медиа зона басылымы және еріктілер тобымен бірлесіп, Украинадағы Ресей сарбаздарының шығындарын есептеп жатыр екен. 3 ақпандағы жағдай бойынша BBC қаза тапқан 13030 ресейлік сарбаздар мен офицерлер туралы ақпаратты растай алған. Басылымға сенсек, соңғы бір апта ішінде ғана Украинада соғысқан тағы 500 ресейлік қайтыс болыпты. Соңғы 3 айда қаза тапқандардың көпшілігі мобилизацияланған азаматтар, еріктілер және бас бостандығынан айырылған тұтқындар көрінеді. Бұл тек расталған өлім жетім малына ақтығанша ресейліктің ұрысталасында жазым болған білу әзірге мүмкін емес. Қортындылай келе не дейміз? Қалтасында ақшасы барлар, білімді, шетелде өмір сүруге шамасы жететіндер Ресейден көшіп кетіп жатыр. Ал кеткісі келсе де кетуге жағдайы жоқтар қаншама. Олар соғысқа, Кремльдің саясатына қарсы болса да, елден аулақ кетуге шамасы жоқ тіпті. Мобилизация кезінде де ақшасы барлар қашты, ал ақшасы жоқтар қолына қару алуға мәжбүр болды. Оның үстіне ақпанда Путин екінші рет мобилизация жариялап, тағы 200 мың адамды әскерге шақырады деген болжамды өткен аптада да айтқан едім. Тек бұл жолы қашып кетудің оңайға соқпайтыны анық, өйткені қазірдің өзінде әскери міндетті ресейлік жігіттерді шекара асырмай жатыр. Осы аптада Ресей пропагандистері тағы да әлем назарын аударуға тырысты, өйткені биыл Сталинград түбіндегі қанды шайқасқа 80 жыл. Иә, 80 жыл бұрын 2 ақпанда Қызыл армия фашистерді ойсырата жеңді. Жарты жылға созылған ұрыста қаланы бүкіл кеңес үкіметі болып қорғадық. 1 миллионнан астам жауынгер жазым болды. КСРО-ның түкпір-түкпірінен сарбаздар жіберілді. Оның ішінде Алматыда құрылған, кейін панфиловшылар атанған әйгілі 316-шы атқыштар дивизиясы да бар. Бұл тарих, оны ұмытпауымыз керек. Тек өкініштісі, қазіргі геосаяси жағдайда Ресей бұл тарихи датаны идеологиялық қару ретінде мықты пайдаланып жатыр. Волгоградта өткен концертте сөз сөйлеген Путин, неміс фашистерін жеңдік, енді Украинадағы нацизмді қалай да болса жеңеміз деді. Украинаға танктерін жіберген Германияны сынға алды және ядролық қаруды қолдануға дайын екенін кезекті мәрте еске салды. Идеология нацизма уже в своем современном обличье. Нацизм идеологиясы оның жаңа түрі еліміздің қауіпсіздігіне тағы да тікелей қатер төндіріп тұр. Ең қызығы, бізге тағы да немістің леопард танктермен шайқасуға тура келеді. Гитлер мен Бандераның ізбасарлары Украина жерінде Ресеймен күресуге дайындалып жатыр. Еуропа елдерінің оның ішінде Германияны Ресеймен жаңа соғысқа тартып жатқандар, бізді ұрыс даласында ойсыратқысы келетіндер қазіргі заманғы соғыстың қандай болатынын білмейтін сияқты. Ресеймен соғыс олар үшін мүлдем басқаша болады. Біз танктерімізді олардың шекарасына қарай бағыттамаймыз, бірақ бізде жауап беретін басқа мүмкіндіктер бар. Мұны бәрі түсінуі керек. Түсінбей қайтеміз. Басқа мүмкіндік дегені сол ядролық қару ғой. Путин бірінші рет бұл тақырыпты қозғап жатқан жоқ. Мен де аталған мәселеге бірнеше рет тоқталған едім. Тоқ етері мынау. Жаһанда ядролық соғыс басталса, жеңген мен жеңілген мемлекет болмайды. Кремльден соңғы кездері сирек шығатын Путин Украинаға Қырым мен Донбасты ешқашан қайтармайды. Зеленскийге үміттенудің қажеті жоқ. Тек бұл менің пікірім емес. American Conservative журналының аға редакторы Рот Дрекер осылай жазды. Меніңше, бұл бір өте қызық ой салар болжам сияқты. Мақала авторының сөзінше, Путин ақымақ емес, керісінше Зеленский мен оны қолдап отырған ақш ақымақ көрінеді. Негізі бұл соғысты бастаған Америка, дейді Дрекер. Өйткені 2008 жылы ол Украинаны НАТО-ға қабылдау туралы ниетін алғаш жариялады. Ал Ресейдің қазіргі әрекеті мұны болдырмаудың амалы ғана. Киев режимі сарбаздардың жетіспеушілігінен зардап шегуде. Сондықтан Вашингтон Американың әскери контингентін Украинаның қарулы күштеріне көмекке жіберуі мүмкін екенін жоққа шығаруға болмайды. Ал мұндай шешімнің қабылдануы Ресейге ресми соғыс жариялаумен пара-пар. Қақтығыстың күшеюі қарапайым америкалықтар мен еуропалықтардың мүдделеріне қайшы. Өйткені ол ядролық соғысқа ұласуы мүмкін. Тек бұл перспектива Зеленскийді тоқтатып тұрған жоқ. Украина президенті Қырымға соққы жасау үшін енді
алыс қашықтыққа ұшатын зымырандармен авиация сұрап жатыр. Тек Путин ертеме кешпе батыс Украинаны қолдаудан шаршайды деп үміттеніп отыр. Қазірдің өзінде Зеленский Еуроодақ санкциялық қысымды босатты, ресей шектеулерге тез бейімделіп алды деп шағым айтып жатыр. Осы жерде Францияның экс-президенті Франсуа Олландтың политико басылымына берген сұхбатына ерекше тоқталғым келіп тұр. Ол 24 ақпан қарсаңында Владимир Путин соғыстағы жетістіктерін сақтап қалып, нығайтуға тырысатын болады. Осы кезде Ресей президенті бейбіт келіссөздерге дайын екенін жариялауы мүмкін. Бұл келіссөздерді не Түркия, не Қытай делдал болады деп топшылайды саясаткер. Ал украиндық Forbes B дейді, Путин мемлекеттің мүддесін ойлап жатқан жоқ, ол тек Ресей тарихындағы өз орны туралы күйіп пісіп жатыр қазір. Өйткені бұған дейін диктатор бірнеше рет, бірінші Петрдің Ресей империясындағы рөліне тамсанатынын ашық айтқан еді. Ресей тарихында Путин сол бірінші Петрдің қасында тұруды армандайды. Ресейдің тағдыры қыл үстінде тұрса да, ол бұл арманнан бас тартпайды. Я, пікір көп, болжамдар да жетіп жатыр, соғыс биыл да, келесі жылы да, тіпті 2025 жылы да бітпейді деп қара бұлт үйіріп жатқандар жететін. Енді бірі көктемде тараптар келісөз үстеліне отырады дейді. Енді бұл қақтығыстың Қазақстанға әсері жайында айта кетейін, батыс Ресеймен шекарасын жауып тастады, алайда Ресей өз тауарын Еуропаға жеткізудің айналма жолын тауып алды. Ол әрине Қазақстан. Әңгіме былай, Ресей мен Беларусь тасымалдаушылары өздерінің жүк көліктерін Қазақстанда ресми түрде тіркеп, қазақстандық квота арқылы өнімін кәрі құрлыққа жөнелтіп жатыр екен. Біздің билік бұған көніп келді, бірақ қазір Еуроодақ Ресейге көмектесіп жатқан, оны қолдап жатқан елдер үшін жаңа санкциялар пакетін әзірлеуде. Осыны естіген Ақорда алаң дайын деді ме, әйтеуір 20 ақпаннан бастап ресейлік фураларды ел аумағында тіркеуге тыйым салмақшы. Меніңше қалыптасқан жағдайда бұл ең дұрыс шешім, өйткені мұнайымыздың ең ірі тұтынушысы саналатын Еуроодақ нарығынан айырылатын жайымыз жоқ. Екі түйе сүйкенсі ортасында өлетін шыбын боп тұрмыз біз қазір. Өйткені Ресейде ренжіп қалды. Енді көршіл қазақстандықтарға бизнес жүргізуге тыйым салу мүмкін дейді сарапшылар. Бұл жерде бір нәрсені түсіну керек. Түсіну үшін қарапайым мысал келтіре кетейін. Мәселен, көршіңіздің үйінде интернет жоқ делік. Ол сізден сұрамай, сіздің вайфайыңызға қосылып алды. Әрине, сіз бұлқан талқан боласыз да құпия сөзді ауыстырып тастайсыз. Бұл жерде де ұқсас жағдай, саясатпен, бірақ жаңағы ресейлік жүк көліктері қазақстандық тасымалдаушылардың нанын тартып алып жатыр ғой. Біз тек бизнесімізді қорғаймыз. Оның үстіне тағы бір мәселеде Кремль Ақордаға қысым көрсетуде. Бұл газ мәселесі. Ресейде көгілдір отын көп. Еуропа нарығынан айырылған соң оны қайда жіберерін білмей отыр. Ең тиімді бағыт әрине Қытай, оның халқы көп, ал сұранысы зор. Ресей онсыз да Қытайға жылына 6 миллион тонна газ жөнелтеді. Енді экспорт көлемін одан бетер арттырмақшы. Ал ең оңай жолы әрине біз. Қазір Ресей мен Қазақстан билігі Қазақ даласы арқылы Қытайға дейін газ құбырын тарту мәселесін талқылап жатыр екен. Газпром құбырды өзіміз саламыз, еліміздің солтүстігі мен шығысын газдандырып береміз дейді. Әрине, бір қарағанда өте тиімді ұсыныс, өйткені өз қалтамыздан ақша шығарғанша Ресейдің қаражатына көгілдір отын тартып алу экономикалық тұрғыда әлдеқайда тиімді. Тек екі проблема бар. Біріншіден, Ресей газының бағасы қымбат, яғни билікке не оны субсидиялау керек болады, не Газпромды бағаны түсіруге көндіру керек. Екіншіден, бұл саяси тұрғыда қауіпті. Агрессормен бірігіп Қытайға құбыр тартып жатқанымыз батысқа ұнамайтыны айдан анық. Сөйтіп олардың қаһарына қалып қоюымыз ғажап емес. Негізі бұл бастамаға жеке өзім қарсы емеспін, өйткені өзім солтүстік Қазақстанның тумасымын. Бұл өңірде көгілдір отын керек, оны күтіп жүргенімізге 30 жылдан асты десек те болады. Не де болса, үкіметке өгізді де өлтірмей, арбаны да сындырмайтындай ең тиімді шешім қабылдауға жет. Айтпақшы, жұма күні Алматыда Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің премьер-министрлері бас қосты. Үкіметаралық кеңес отырыстары жыл сайын кейде бір жылда бірнеше рет өтеді, және бұл отырыстарда ел назарын аударатын қызықты ештеңе айтыла қоймайды. Бұл жолда солай болды, бестіктің үкімет басшылары бүйту керек, сүйту керек деумен ғана шектелді. Бірақ менің назарымда аударғаны мынау. Өз сөзінде Ресей үкіметінің басшысы Михаил Мишустин Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің саяси интеграциясын тереңдету мәселесін
тағы бір көтеріп қалды. Вместе должны сделать все необходимое для укрепления интеграции. Біз бірге саяси, экономикалық, өнергәсіптік, қаржылық, технологиялық салалардың барлық бағыттары бойынша интеграцияны нығайту үшін қажеттінің бәрін жасауымыз керек. Біздің халқымыздың өмір сүру сапасы мен елдеріміздің болашағы көбіне осыған байланысты. Путиннің ұсынысын қайталаған Мишустиннің сөзін басқалары үндемей тыңдап отырды. Яки бірде бір премьер не я, не жоқ демет, қолдамады да қарсы да шықпады. Соған қарағанда ауыздары байлаулы сияқты, өйткені бұл мәселе президенттердің деңгейінде шешіліп жатқаны жасырын емес. Ал Путин бұл үшін бәрін жасайтынына күмән жоқ. Қаперде болса, бұл тақырыпты өткен аптада экономистпен талқылаған едік. Меруерт Махмутова, Еуразиялық экономикалық одақ елдері саяси тұрғыда біріксе, ортақ парламент құруы керек болады. Еуроодақтың еуразиялық баламасына айналамыз, жаһандық саудадан кенже қалып, Ресейге түбегейлі байланамыз, бұл бізге керек емес деп ашығын айтқан еді. Бүгінгі таңда Ресей бүкіл жер жүзіне агрессор мемлекет, соғыс ашқан мемлекет болып танымал болып отыр. Сондықтан дәл осы агрессормен бір одаққа отырғанымыз әрине бізге қауіп тудырып жатыр. Онымен саяси одақ деген ол не? Ол бір үкімет, ол бір парламент. Әрине бұл өзіміздің еліміздеге деген тәуелсіздігімізге деген қауіп. Сондықтан дәл осыған қазір Токаев апанық бізге саяси одақтың керек жоқ деп айтпаса, бұл ертеңгі күні біз сол Беларусьпен бірге, Ресей одағымен бірге сол бір саяси одақта болғанымызды байқамай қаламыз. Оның үстіне Еуразиялық экономикалық одақты қайтеміз егер мақсатымыз Еуро одақ болса. Ақ жол партиясының осы аптадағы мәлімдемесін естіген боларсыздар. Естімесеңіздер айтайын. Бір жарым айдан соң елде парламент сайлауы өтеді. Қазір жеті партия кезек-кезек съезд өткізіп дайындалып жатыр. Өзін оппозиция санайтын ақжолдықтар мәжіліске өтсек, Қазақстан Еуроодаққа қосылу үшін бар күшімізді саламыз деп мәлімдеме жасады. Наш выбор. Выбор демократическая партия «Ақжол». Біздің таңдауымыз «Ақжол» демократиялық партиясының таңдауы. Бұл еуропалық даму жолы мемлекетпен қоғам қатынастарындағы еуропалық тәсілдер, өмір сапасының еуропалық стандарттары. Алаш көшбасшысы Әлихан Бөкейхан айтқандай, біз болашақта батыс мемлекеттерінің үздік жетістіктерімен таныс болумен байланыстырамыз. Сонымен қатар «Ақжол» партиясы болашақта Қазақстанның еуропалық одаққа кіру мәселесінде қарастырып жатыр. Болашақ депутаттардың бұл ұмтылысы бір жағынан қуантса, екінші жағынан еріксіз езу тарттырады. Объективті көзқараспен қарайықшы, еуроодақ қайда, біз қайда? Салт санамыздың қайшылығы былай тұрсын, тіпті географиялық тұрғыда арамызды Ресей сияқты алпауыт бөліп тұр емес пе? Бірақ бұл мәлімдемеге таңғалудың қажеті жоқ. Бәрі біздің депутаттардың стилінде. Сайлауға дейін уәдені үйіп төгіп, сайлаудан кейін ауыздарына құм құйып отырады. Қысқасы, қарапайым хайп пен пиар. Әлия, сіз қалай ойлайсыз? Иә, келісем. Шын мәнінде дәл қазіргі кезде бір айдай уақыт қалды, иә, шамамен халықтың жалпы белсенділігі өте жоғары. Осы жолы жасайтын таңдау да өте көп болады. Бірнеше бюллетень алып кіреміз, ала жаса. Сондықтан халық нақты ойланып, жақсы бір таңдау жасайды деп ойлаймын. Және заң шығарушы органнан шынымен елге жаны ашитын алашшыл азаматтарды көргіміз келеді. Әрине, 100-ге шақты депутатты ұстап отырсақ, меніңше бастысы сапа сияқты, жұмыстың сапасы сияқты. Сан мен сапа бір-біріне пара-пар болу керек деп ойлаймын. Рахмет. АҚШ аспанында әуе шары пайда болды. Америкалықтар оны Қытай жіберген деп отыр. Пентагондағы азаматтар Бейжіңдегі билік соның көмегімен тыңшылық жасауды көздегеніне сенімді. Бастапқыда Монтана штатындағы елдің зәресін ұшырған шарды әскерилер атып түсірмек болған. Алайда оның қалдықтары халыққа зиянын тигіземе деген қауіппен еш әрекет жасамаған. Аппарат ұзақ уақыт бойы Америка аспанында қалықтады. Бұрында осындай жағдайлар болған, алайда осы жолғысы тым жоғары биіктікке көтерілген. Сондықтан әскерилер ол жердегі азаматтарға, тіпті әуеде қалықтаған ұшақтарға да залал келтірмейді деген шешім қабылдады. Дегенмен осы жағдайдан соң олар секемденіп Қытайға барғалы отырған мемлекеттік хатшының сапарын кейінге қалдырды. Америкалықтардың кезекті айыптауы Қытайлардың шамына тигені анық.
Мен жағдайды жақсы білем. Қазір бәрін анықтап жатырмыз. Нақты факт болмайынша қандай да бір қауесеттерге бола түсініктеме бере алмаймыз. Қытай өте жауапты мемлекет. Халықаралық заңдарды қатаң қадағалаймыз. Ешқандай да елдің әуе кеңістігіне баса көктеп кірмейміз. Мына бір қызықты қараңыз. Шыңжаңдағы 10 мың ұйғыр Канадаға қоныс аударуы мүмкін. Осы елдің парламенті бір ауыздан Қытайдан қысым көрген мұсылмандарға көмек көрсетейік деп шешім қабылдапты. Бірақ бұл үкімет оны бірден қолдайды дегенді білдірмесе керек. Шығыстағы көршімізге қатысты маңызды ақпараттар келесі топтамада. Шыңжаңда қысым көрген мұсылмандарды Канадаға алдырайық деп ұсыныс жасап, заң жобасын дайындаған Самир Зубери есімді либерал депутат. Бірақ оның дегені болды деу қиын. Канаданың үкімет жетекшісі сырт көз үшін қорғансыздардың жебеушісі болып көрінгенімен, жеме-жемге келгенде нақты шешім қабылдауы екіталай. 27 жылдан соң қытайлардың әскери әлеуеті ақыштыкіндей болады. Шығыстағы көршіміз қорғанысы мен қауіпсіздігін күшейтіп, америкалықтарды басып озбаса да, оларға дес бермейтін деңгейге жетеміз деп отыр. Соғысу жағынан тәжірибесі аз болғанымен 2014 жылдан бері Қытай әскеріне бөлетін бюджет көлемін екесе өсірді. Ресми мәлімет бойынша 230 миллиард доллар деп көрсетілгенімен, шын мәнінде құйған қаржысы одан да көп деген ақпарат бар. Ал Құрама Штаттардың қорғаныс үшін бөлетін шығыны Қытайдан 4 есе жоғары. 817 миллиард доллар. Ресей емес Қытайдан қауіптену керек. Трамп ел билегенде ақыштың мемлекеттік хатшысы болған Майк Помпео осылай деді. Оның пікірінше күні ертең Бейжіңдегі билік әлемді ашса алақанында, жұмса жұдырғында ұстайды. Жаһанның экономикасы Қытайларға тәуелді болады. Си Цзиньпин Путин сияқты емес, басқаша. Ол әлемнің әр түкпірінде өз ықпалын жүргізеді. Оның бұлай деуіне негіз де жоқ емес. Ақ үйдегілер де Қытайды ақыштың жалғыз бәсекелесі санайды. Олар күні ертең Бейжіңдегі билік әлемдік тәртіпті өзгертіп жібереді деп алаң. Құрметті көрермен, осы хабарымызға қатысты комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздің пікір біз үшін өте маңызды. Енді әдеттегідей хабарымыздың соңында әлемде болған төтенше жағдайлар туралы аз кем ақпарат бере кетсек. Чили ормандары өртеніп, 13 адам жан тапсырды. Дені өрт сөндірушілерге көмектеспек болған жергілікті азаматтар. 14 мың гектар алқап жанып кеткен. Билік төтенше жағдай жариялады. Тергеу жүріп жатыр. Іспен айналысқандар сырттан жау келген жоқ. Қасақана от қойғандар өз арамыздан шыққан деп мәлімдеме жасады. Қырымда құрылысшылар тұратын жатақхана өртеніп, 8 адам жанып кетті. Төтенше жағдайға электр желісіндегі ақау себеп болған. Екі қабатты ғимаратты 185 адам паналаған. Олар Қырымдағы жаңа жолдарды салып жатқандар. Италия жағалауына жетпек болған 40 босқынға көмек көрсетілді. Олар мінген қайықтан 8 адамның мәйіті табылған. Еуропада жайлы тұрмыс көргісі келгендер солтүстік Африка елдерінің азаматтары. Былтыр бұл жақтан Италияға 105 мыңнан аса адам теңіз кешіп келген. Ұлттар ұйымының есебі бойынша жерорта теңізін кесіп өтпек болғандардың 1500-ға жуығы жолда жан тапсырыпты. Лас-Вегас полицияларының бірі шұғыл әрекет етіп өртенген көлік ішінен оның жүргізушісін алып шықты. Жолдағы камераға түскен кадрлардан офицерге сол жерде кетіп бара жатқан азаматтың көмектескенін байқауға болады. Түтін шыққан машинаға жетіп барған олар жүргізушіні құтқарып ауруханаға жеткізген. Құрметті көрермен, аптаны біз дәл осылай түйіндедік. Назар аударғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.